Арма ардақты ағайын, 5-ші арна эфирінде Шарайна ақпараттар қызметі, студияда мен Арман Қазыбек. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына аңдатпа. Күл шаңына тұншығатын болдық деп қапалы. Октябрь ауданының тұрғындары қала ішіндегі күл төгетін полигон құрылысына наразы. 80% тұрғындар пәтер иелері кооперативінен мүлік иелерінің бірлестігіне ауысуға құлықсыз. Ұлы ақын, драматург және композитор мұрасы Қасым Аманжоловтың туғанына 110 жыл. 80% тұрғындар пәтер иелері кооперативінен мүлік иелерінің бірлестігіне ауысуға құлықсыз. Заң бойынша келесі жылдың 1-ші шілдесінен бастап Қазақстандағы әрбір көп қабатты үй өзінің мүлік иелерінің бірлестігін тіркеуі тиіс. Бірлестік қызмет көрсететін ұйымдармен шарттар жасасуы керек. Светлана Танасоглу, пәтер иелері кооперативінен бас тартып, мүлік иелерінің бірлестігіне ауысқысы келмейді. Көршілері де бұл ойын құптауда. Басты уайым тарифтің көтерілуі, себебі қазір шаршы метр үшін 15-35 теңге төлеп жүрсе, бұл сан жаңа бірлестікке ауысқасын, 100 теңгеге дейін өсуі мүмкін дейді тұрғындар. Бұл дегеніміз 3 бөлмелі пәтер үшін айлық қызмет құны шамамен 6000 теңге. Для нас это чрезмерный расход. Біз үшін бұл шамадан тыс шығындар. Бес қабатты үйлер үшін біз 5 жылдан бері пәтер иелері кооперативімен жұмыс істеп келеміз. Егер бізде бір жағдай бола қалса, слесар немесе басқалар келіп, барлық мәселелерді шешеді. Біз мүлік иелерінің бірлестігіне ауысуға қарсымыз. Қарағандыда бүгінгі таңда 24 үй ғана мүлік иелерінің бірлестігін құруға келісті. Қарапайым серіктестіктер әлдеқайда көп, шамамен 1300. Бірақ бұл көп қабатты үйлердің жартысынан азы. Қазақстан бойынша бұл тұрғыда көшбасшы Қостанай облысы, онда 2000-нан астам үй басқарудың жаңа формасына көшкен. Ал пәтер иелерінің кооперативі жабылуы керек, немесе сервистік басқарушы компанияларға айналуы керек. В чем здесь плюс? Что ж? Мұның қандай жақсы жағы бар? Бұл жерде тұрғындардың өздері құқылы, олар міндетті емес. Егер олардың пәтер иелерінің кооперативі алдыңғы немесе басқа кеңес бойынша болса, олар басқарушы немесе сервистік ұйымды таңдауға құқылы. Егер олардың қызметі қанағаттандырылса, егер пәтер иелерінің кооперативі қайта ұйымдастырылса, немесе олар жаңа басқару ұйымын ашса, олар одан да көп ақша табуға мүмкіндік алады. Галина Балдырева 16 жылдан бері пәтер иелері кооперативінің төрайымы. Осы уақыт ішінде ол демалысқа да тіпті ұзақ уақыт қонаққа да баралмай келемін дейді. Біресе суда авария, біресе басқа жерде ақау орын алып жатады. Ал оның орнына ешкім мұндай жұмыспен айналысқысы келмейді. Менің ойымша бұл заң асығыс қабылданды. Ол әрекет етпейді, себебі бұл коммуналдық жүйенің құлдырауына әкеледі. Ол өміршең болмайды, өйткені ешкім жауапкершілікті өз мойнына алғысы келмейді. Егер мұның бәрі осылай қабылданса және адамдар көп ақша төлей бастаса, бұл халықтық наразылыққа апарады. Біздің халық бай емес, бұл заң халық үшін емес. Валентина Шеленбергте мүлік иелерінің бірлестігіне ауысуға қарсы болғандардың бірі болды. Бірақ тығырықтан шығар жол таппай, жауапкершілігі шектеулі серіктестік сервистік компанияны тіркеді. Алайда әзірге онымен ешкім келісімшарт жасасқан жоқ. Тұрғындар байырғы әдеті бойынша әлі күнге пәтер иелері кооперативіне жүгінеді. Люди на удорожание тарифа не идут. Адамдар тарифтің қымбаттауына бармайды, тіпті 25 теңгеге де келіспейді. Оларға қалай түсіндірмесең де келіспейді, адамдар қарсылық көрсетеді. Біз мүлік иелерінің бірлестігі және жай серіктестік туралы бірнеше рет жиналыс жинадық, сендіруге тырысамыз. Қол қою үшін құжаттарды таратты, адамдар тыңдады, бірақ ешкім құжаттарды қайтып алып келмеді. Әр үй банкте екі шот ашуға мәжбүр болады. Біреуі ағымдағы шығындар үшін, екіншісі күрделі жөндеуге арналған жинақ. Осы шоттарға қызмет көрсету үшін банк айына кеміне 9000 алады. Бұл шығындар сондай-ақ салықтар, мүлік иелерінің бірлестігі немесе жай серіктестік төрағасының жалақысы, бухгалтер мен адвокаттың қызметтері, осының бәрі тұрғындардың мойнына түседі. Бірақ 2022 жылдың шілдесіне қарай адамдар мүлік иелерінің бірлестігі немесе жай серіктестік ұйымдастырмаса және өздеріне басқарушы компания табалмаса, үйлер қызмет көрсетусіз қалады. Және нәтижесінде жылыту маусымына дайын болмай шығады. Жандос Бақытұлы, Ирина Ненашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Қауіп жақын жерде. Октябрь ауданының тұрғындары қала ішіндегі күл төгетін полигон құрылысына наразы. Оны Қарағандыны жылумен және электр қуатымен қамтамасыз ететін энергокомпания салып жатыр. Өткен тәжірибеден сабақ алып шаршаған жұрт күл шаңы тағы да тынысты тарылтатын болды деп қапалы. Толығырақ тілші тарқатады. Бұл бейне жазда түсірілген. Онда күлден тараған шаң тозаң ауаға көтеріліп, бірнеше шақырымға дейін созылады. Қарағандының құрамына кірген бұрынғы Куряновка кентінің тұрғындары өткен жазда ескі күл үйіндісінен шыққан шаңнан тұншыққандарын айтып, шағымдарын білдіреді. Енді тұрғын үйлерге жақын жерде осындай жаңа нысан қалыптасуда.
Күлден тараған шантозан Майқұдыққа Пришахтинске сұрыптау станциясына дейін жетеді. Өйткені бұл тұндырғыштың шетінен Пришахтинске дейін 420 метр, сұрыптауға дейін 800 метр, Майқұдыққа дейін шамамен 1 шақырымды құрайды. Бұл жерде не болатынын елестете беріңіздер. Ең жақын үйде тұратын адамдар далаға кір жай алмайды. Себебі ол бірден сұр түске айналады. Олар терезе де аша алмайды. Өйткені үйдің іші шантозанға толады. Өзге де тұрғындар уақыт өте келе онкологияға дейін апарар өкпе ауруларына қалай шалдыққанын байқамай да қалады. Жақында ғана тұрғындар кенттің маңындағы құрылыстың нақты себебін анықтап білді. Бұған дейін оларға газ құбыры, содан кейін су құбыры тартылатыны айтылған. Көптеген жылдар бойы адамдарға азап шектірген, күл үйіндісі шамадан артық толып кеткен. Сондықтан олар үшінші жылу электр орталығы үшін жаңасын салуды ұйғарды. Олар 400 гектарға жуық жерді алып отыр. Мұның бәрі қалада, яғни Октябр ауданы мен Пришахтинск қаласының аралығында орналасқан. Біз олардың құрылыс техникасын көріп, қазір қалпына келтіріліп жатқан ескі күл үйіндісін байқадық. Жаз бойы бізге шантозан тарап, демалуға мүмкіндік бермеді. Сондықтан біздің қоғамға жүгінуден басқа амалымыз қалмады. Егер қазір күл қалдықтарын төгер орын салынса, біздің адамдарға мал бағатын жер табылмай қалады. Бұл дегеніміз адамдардың өмір сүру сапасы төмендейді деген сөз. Өйткені көптеген отбасылар мұнда мал шаруашылығымен айналысады. Тұрғындардың шағымынан кейін экологтар аймақта тексеруге шықты. Мамандардың айтуынша, мұндағы күл үйіндісі қауіптіліктің үшінші деңгейіне жатады. Ережеге сәйкес, ол тұрғын үйлерден 300 метр қашықтықта орналасуы тиіс. В ходе проверки мы установили, что за тексеріс барысында біз Куряновка кентінен күл үйіндісі шамамен 600 метр қашықтықта орналасқанын анықтадық. Құрылыс басталған кезде жоспарлау жұмыстары жүргізіледі. Сәйкесінше теріс әсер болады, шан жиналады. Күл төгетін полигон пайдалануға берілген кезде ондай шандану болмайды. Себебі күл үйіндісі толығымен сумен жабылады және оның шандануына жол бермейді. Бірінші және үшінші жылу электр орталықтары жылына 1,5 миллион тонна күл шығарады. Ескі күл полигоны іс жүзінде толы болып, бөлімдердің бірінде қалпына келтіру жұмыстары жүргізілгендіктен, тұрғындар құрғақ ауа райы кезінде шаңнан зардап шекті, дейді экологтар. Сам по себе золотвал это вообще неотъемлемо. Күл үйіндісінің өзі кез келген көмір станциясынан ажырамас бөлігі болып табылады. Онсыз негізінен жылу электро орталығы жұмыс жасауы мүмкін емес. Күл үйіндісінің орнын таңдау кезінде қандай да бір өзге мақсаттар үшін неғұрлым қолайлы жер учаскелері ескеріледі. Бұл жер учаскесінде ескі қалалық полигон орналасқан. Ол қазір күл үйіндісінің астында болады. Яғни ол жартылай тазаланады, жабылады. Яғни осы заттардың барлығы жобамен қарастырылған. Күл үйіндісінің құрылысы мемлекеттік экологиялық сараптамадан өтті. Оны 4 жыл ішінде салу жоспарланып отыр. Электр және жылу энергиясын өндірушілер жаңа жобада суару құбыры, яғни күлді ылғалдау жабдығы бар деп мәлімдейді. Бұл оны одан әрі қалпына келтіру кезінде шаңның әсерін азайтады. Застройщик утверждает, что данный құрылыс салушы бұл күл үйіндісінің денсаулыққа ешқандай зияны жоқ және одан шан мен кір тарамайды деп мәлімдеп отыр. Бірақ іс жүзінде барлығы керісінше болады. Себебі мұндағы ескі күл үйіндісі 15 жыл немесе одан да көп уақыт бойы адамдармен қоршаған ортаға зиянын тигізуде. Мен неге үшінші жылу электро орталығы Бұқар Жырау ауданына қарай, яғни шексіз далада құрылыс бастамағанын түсіне алмаймын. Аталған аудандардың адамдары істің аяғына дейін баруға дайын. Егер бұл мәселе Қарағанды әкімшілігі деңгейінде шешілмесе, онда олар президент әкімшілігіне барады. Арман Қазбекұлы, Данил Заславский, 5-ші арна. Қарағанды қаласы биылдың 10 айында әлеуметтік-экономикалық дамуда жоспарлы істерге қол жеткізіп, нәтижелі көрсеткіштерді межелеген. Әсіресе өнеркәсіп, ауыл шаруашылығындағы өнім көлемі, ірі және орта кәсіпорындар өнімділігі өткен жылмен салыстыра қарағанда айтарлық ұлғайған. Қалалық әкімдікте өткен аппараттық жиында қаңтар-қазан айларындағы әлеуметтік-экономикалық дамудың алдын ала қорытындылары талқыланды. Аппараттық кеңесте қалалық экономика және қаржы бөлімінің басшысы жалпы қала дамуының негізгі көрсеткіштері оң нәтижелі екеніне тоқталды. Биылдың 10 айындағы даму жағдайы 2020 жылдың есептік мерзімімен салыстыра пысықталды. Жекелей тоқталсақ, өнеркәсіптегі өнім көлемі 495 миллиард 816 миллион теңгені құрап, өткен жылға қарағанда 137,3%-ға орындалған. Осы межемен есептей келе жылдық жоспар қазан айы қорытындысымен 99%-ды межелеп қалған. Өңдеу өнеркәсібі бизнес субъектілерінің өнімділігі бойынша да көрсеткіш көлемді. Ірі және орта кәсіпорындар бойынша өнім көлемі 353 миллиард 140 миллион теңгені немесе 2020 жылғы деңгейге қарағанда 152,9%-ды құрады. Есепті кезеңде инвестициялар көлемі 153 миллиард 900 миллион теңге сомасын құрады.
бұл жоспарланған көрсеткіштен 18%-ға жоғары болып саналады. Қаңтар-қазан айларында ауыл шаруашылық өнімінің жалпы көлемі 12 миллиард 500 миллион теңгені құраған. Бұл межені өткен жыл деңгейімен салыстыра қарасақ 115%-ға өсім бар дейді. Қарағанды қаласында құрылыс саласы да биыл пәрменді даму үстінде. Осы жылы 264.6 шаршы метр баспана пайдалануға берілген. Үй көлемі өткен жылдың есептік мерзіміне қарағанда биыл 113.7%-ға жоғары. Әрі бюджет шеңберіндегі құрылыстан тыс жеке инвестиция қаржысына салынған құрылыстар. Бұл ретте тұрғызылған үйден бөлек, яғни ірі өнеркәсіп, шағын орта бизнес нысан ғимараты салынып қатарға қосылған. Есепті кезеңде құрылыс жұмыстарының көлемі 117 миллиард теңгені құрады. Және өткен жылдың деңгейіне қарағанда 172.4%-ді құрап отыр. Нақты көлем индексі 173.8%. Бүгінгі күні жылдық жоспар 11.7%-ға артығымен орындалды. Қарағандыда шағын және орта бизнес субъектілері де топтан қалмапты. 44.235 бизнес өкілдері осы бағытта іскерлігін ілгерілетіп, былтырға қарағанда кәсіпкерлер қатары толығыпты. Ал қал жиында қала әкімі инвестициялар көлемінің жылдық жоспары мен жыл аяғына дейін қандай қосымша жобалар жүзеге асатынын сұрады. Білгенімізде инвестиция көлемі былтырмен салыстырғанда 112%-ға өскен. Және жыл соңына дейін Қарағандыда бірқатар ірі сауда кешендері, атап айтсақ, логистикалық кешен, супермаркет және технодом ашылғалы отыр. Тағы да ірі-ірі жобалар бар. Оның ішінде мынау жарықтың столбы для оцинкования. Вот этот проект очень важный. Өте керек проект. Өйткені Қазақстан бойынша жұмыс істеп отыр. Олар даже Қырғызстанға, Ресейге жіберіп жатыр. Осының бәрін біз өзімізге ашуымыз керек. Ол өзі предприниматель келді. Бүкіл қолдау жұмыс жасап отыр. Қала әкімі өз сөзінде малайзиялық кәсіпкер жылыжайға қатысты жоба аясында 18 гектар жерді сұрап отырғанын, жерге қатысты мәселені енді жерді балансын алған қорғаныс министрлігімен шешіп, участікті қала иелігіне өткізіп, осылайша экономикалық айналымға түсіру керектігін жауапты бөлім басшыларына жүктеді. Сондай-ақ шенеуніктерге қаланың әлеуметтік-экономикалық дамудың негізгі көрсеткіштерін орындау ісін ерекше бақылауға алу тапсырылды. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. 6 сектор және 5 компания. Октябрь ауданында осы жылдан бастап жолдар мен жаяу жүргіншілерге арналған жол тазылау жұмыстарының тәсілі өзгерді. Енді Узинка және Сұрыптау станциясына жекелеген мердігер компаниялар жауап береді. Қысқа кезеңнен қиналмай өту дайындығы туралы келесі сюжетте. Күнтізбе бойынша қыс мезгілі әлі басталған жоқ, бірақ ауа райы қала тұрғындары мен коммуналдық қызметті толасы жауған қармен сынауда. Қар құрсауы мен көктайғақтың пайда болуына жол бермеу үшін Октябрь ауданындағы 5 мердігер ұйымның жұмыс күші мен техникасы жолға шығады. Октябрьский район разделен. Октябрь ауданы 6 гектарға бөлінген. Бұл Майқұдық 1, Майқұдық 2, Сұрыптау, Узинка, Пришахтинск өңірлері және магистральдық жолдар. Бізде Октябрь ауданының аумағына қызмет көрсететін 5 мердігерлік ұйым бар. Енді әр мердігер өз учаскелері үшін жауап береді, сондықтан толасы жауын шашын мен қардан кейін тазалау жұмыстары кей жерлерде жүргізілмеді деген шағымдар болмауы керек деп уәде етеді. Бұл әсіресе Сұрыптау және Узинка аудандарына қатысты. Өйткені бұрын бүкіл аудан 3 секторға бөлінген болатын. Барлық мердігерлік ұйымдар техникамен толық жабдықталған, олар табандық тиегіштер, КАМАЗ-дар, МТС-80 тазалағыштары, жолдар мен жаяу жүргіншілерге арналған жолдарға себу үшін қажетті көлемде құм, тұз қоспасы сатып алынған. Биылғы жылы қала әкімінің тапсырмасы бойынша тағы бір жаңалық енгізілді. Енді мердігерлік ұйымдармен бірнеше жылға шарттар жасалады. Бұл дегеніміз тұрақтылықты сезінуге және кәсіпорынға ақшаны сенімді түрде жұмсауға мүмкіндік береді. Люди, которые уже работают, они жұмыс істеп жүрген адамдар қажетті жабдықтармен қамтылған. Оларда мамандандырылған техникаға дейін қажеттінің барлығы бар және олар биылғы жылы осы тазалау техникалық қызмет көрсету бойынша 3 жыл жұмыс істейтінін біледі. Днем мы работаем, основной акцент. Біз күндіз жұмыс істейміз. Бізде негізгі акцент қар шығаруға түседі, яғни тиегіштер мен самосвалдар жұмыс істейді. Аялдама павильондарын ашамыз. Түнде бізде арнайы техника жұмыс істейді, яғни біз жолды жиналған қардан тазалаймыз.
Лего Констракшн компаниясына Майқұдық 2 учаскесіндегі 7-ші магистраль қиылысынан 19-ші шағын аудандағы компенсаторға дейінгі аумақ бекітілген. Күн сайын желіге 30-ға жуық адам мен 15-20 бірлік техника шығарылады. Мұнда түнгі мезгілде 10 бірлік техника жұмыс істейді. Бақылау аудан әкімдігі тарапынан жүргізілуде. Басшының сөзінше, осы жылы орталық жолда пайда болған жол бөлінісіне байланысты қиындықтар туындаған. Немного Майқұдықовскую центральную дорогу. Майқұдық орталық жолын сәл өзгерттік. Бұрын, егер жол жиектері аз болса, қазір олардың саны әлдеқайда көбейген. Арман Қазбекұлы, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағанды қаласының нөмірі бірінші көп бейінді ауруханасында алғаш рет жүкті әйелдер Pfizer вакцинасын алды. Препараттың болашақ ана мен құрсақтағы балаға әсері қандай? Дәрігерлер айтып берді. Қарағанды қаласының нөмірі бірінші көп бейінді ауруханасында 230 жүкті әйелдің Pfizer вакцинасын алуға мүмкіндігі бар. Солардың алғашқылары болып Әсемгүл Оразбекова екпе салдыртты. Қазір оның жүктілігінің 25-ші аптасы өтіп жатыр. Өзі хабарласты. Осылай баланың қауіпсіздігіне байланысты, баланың өзінің қауіпсіздігіне байланысты алу керек. Қорқыныш болды кішкене басында, сосын тәуекел деп өзім үшін және болашақ балам үшін келістім. Pfizer вакцинасы жүктілігі тек 16-дан 37-ші аптаға дейінгі әйелдерге арналған. Дәрігерлер атап өткендей, вакцинациядан бұрын олар ағзада қабынудың жоқтығына көз жеткізу үшін қан тапсырып талдаудан өтеді. Вакцинация очень необходима. Вакцинация вирустан қорғану үшін және ауырып қалған жағдайда дертті жеңіл түрде өткеру үшін керек. Бұл ананың өзінің және баланың қауіпсіздігіне кепілдік береді. Біздің міндетіміз жүкті әйелдерді алдымен тексеруден өткізу. Әрбір дәрігер олармен жеке сөйлесіп, болу мүмкін асқынулар мен қарсы көрсеткіштер жайлы түсіндіреді. Сосын вакцина салуға бола ма, әлде болмай ма, соны анықтап алады. Болашақ аналардың денсаулығы көп жағдайда COVID-19-дың әсеріне осал болмақ. Себебі жүктілік кезінде жүрек қан тамыр жүйесі мен тыныс алу органдары жоғары қарқындылық режимінде жұмыс істейді, дейді дәрігерлер. Сондықтан ағзаның вирусқа қарсы тұру үшін вакцинацияның қажеттілігі туындайды. Ақнұр Мұзатаева, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Ұлы ақын, драматург және композитор мұрасы Қасым Аманжоловтың туғанына 110 жыл толуына орай, Қарағандыда кенді өлкенің ардагерлер кеңесінің қатысуымен дөңгелек үстел өтті. Толығырақ келесі сюжетте. Бүгінде Жайық Бектұров атындағы Қарағанды облыстық жасөспірімдер кітапханасында Zoom платформасында талантты ақын, аудармашы, драматург, композитор жерлесіміз Қасым Аманжоловтың туғанына 110 жыл толуына орай «Қыран қанатты ақын» атты дөңгелек үстел отырысы өтті. Бұл жерден де Қасым Аманжоловтың өмірі мен шығармашылығын сөз етпекпіз. Өртке тиген дауылдай өлеңмен барша қазақ аузынан тастамайтын ұлы ақынның шығармалары несімен құнды. Алдымен ол өзінің туған жерін Қазақстан жанындай жақсы көрген адам. Сөз отанын қолына қару алып, отан соғысына басынан аяғына дейін қатысып, қазақ тілінде шығатын майдандық газеттің тілшісі ретінде жауынгерлерді жеңіске жігерлендіріп отырды. Осы іс-шарада Қасым Аманжолов туралы баяндама тыңдалды. Кеш барысында ардагерлер мен жастар ақынның әндері мен өлеңдерін оқыды. Сондай-ақ тарихшы Қарқаралы ауданының мәдени мұражайында сақталған экспонаттармен таныстырды. Бейнелі өнер мұражайы Қасым Аманжоловтың өмірі тақырыбындағы республикалық байқаудың қорытындысы бойынша іріктелген картиналарды көрсетті. Негізгі мақсатымыз патриоттыққа, өз елін, жерін сүюге тәрбиелеу. Және біз білеміз, Қасым ағамыздың негізінен ғұмырнамасы аса қатты зерттелмеген. Сондықтан да өзі 7-8 поэзиясы бар, ол кісі Ұлы Отан соғысына қатысқан өте сондай дарынды, дара тұлға дейміз. Бұндай шаралар әсіресе біздің облысымызда биыл көптеп ұйымдастырылып жатыр ғой. Сондықтан да біз шет қалмайық деп осы музейдің тарапынан осындай ұсыныс жасап, бүгінгі күнде сол ұсынысымыз іске асып, міне тамаша осындай 4 портрет жаңағы орын алған біздің музей қорына келіп түсті. Ол біз үшін үлкен мақтаныш. Қазақстандықтар ақын мұрасымен мақтанады, өйткені оның өміршең шығармашылық мұрасы шетел асып, елден тыс жерлерге таныс. Нағыз ақынның міндеті өз дәуірі мен болашақ ұрпақ арасында рухани көпір қалыптастыру болса, Қасым Аманжолов бұл миссияны абыроймен атқарған жан. Ақнұр Мұзатаева, Айша Өсенбекова, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағандылық жасөспірімдер Cool Game-нен құр қайтпады. Нөмірі 56-шы Нұркен Әбдіров атындағы Қарағанды жалпы білім беретін мектебінің оқушылары Киевте жүлделі 3-ші орынға ие болды. Белсенді ойынға бел сыбана кіріскен жерлестеріміздің жетістігі жайлы келесі сюжетте.
Украина астанасы Киевте өткен ерекше сайыс жеңімпаздарын мектеп оқушылары осылай қарсы алды. World Cool Games 2021 сайысында Украина, Молдова, Румыния, Сербия, Словения, Черногория секілді елдер бақ сынады. Осы елдер арасынан жоғары нәтиже көрсетіп Арыстан командасы жүлделі үшінші орын иеленген. Жаттықтырушылардың айтуынша оқушылар өзге тілді жетік меңгергеннің арқасында өзге құрдастарымен тез тіл табысып ортаға сіңісіп кеткен. Бұл біздің осы Киев қаласына бару екінші мәртебеміз. Бірінші рет біз 5-ші орын алатын болсақ, 8 команданың ортасында биыл біз 3-ші жүлделі орын алдық. Енді өзіміздің алғысымызды біздің Қарағанды облысының басқармасына, білім басқармасына, Қарағанды қаласының білім басқармасына және осы мемлекетіміздегі мектеп федерациясы, школ мектеп федерациясына алғысымызды білдіреміз. Бізді қолдап осындай жарысқа баруға бізге жағдай жасаған. Жарыс командалық эстафеталық ойындардан тұрды. Салмағы мен көлемі өзгеше, ойын жабдықтарына үйрену қиындық туғызғанымен біздің жасөспірімдер барлығына жылдан бой үйреткен. Сайысқа Хорватия елінің келмей қалуы үлкен кедергі туғызды. Себебі команда саны қысқарып, есесіне ойындар саны артқан. Жүлдемен оралған команда мүшелері өткен жылғы есені қайтардық дейді. Эмоция өте жақсы болды. Өйткені біз бірінші барғанда екі ойында ұттық. Себебі өте қиын болды негізі ойындар. Бірақ үшінші ойынға келгенде біз кішкене әлсізде олдық деп ойлаймын. Бірақ біз Қазақстанды қатты өте жоғарғы деңгейде көрсеткіміз келді да, біз соған жеттік деп ойлаймын. Бұл сайыс әлем бойынша екінші рет ұйымдастырылып тұр. Алғашқысы 2019-да бастау алса, 2020 жылы карантинге байланысты ойын кейінге қалып, жарыс биыл өтті. Команданың 8 ойыншысына арнайы медальдар мен мақтау қағаздар берілген. Енді арыстандықтар ойын талаптарына жасы бойынша сай келетін жаңа құрам жасақтап, келесі жылғы ел біріншілігіне дайындықтарын бастамақшы. Жандос Бақтұлы, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна. Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар еті осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман, сау болыңыздар.